Армысыздар, эфирде компания жаңалықтары, бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Дүниежүзілік сауда ұйымының құрамына қабылдану перспективалары. Бірлесе жемқорлыққа қарсы. Қазақстан үшін Қытай инвестициялары. Қазақстан 2015 жылдың желтоқсан айында дүниежүзілік сауда ұйымының толыққанды мүшесі болады. Жақында елбасы халықаралық ұйым құрамына қабылдануға қатысты келіссөздердің аяқталғанын мәлім етті. Құрметті қазақстандықтар, еліміз аса маңызды тағы бір тарихи оқиғаға қарсаңында тұр. Біз дүниежүзілік сауда ұйымына кіру жөніндегі келіссөздерді табысты аяқтадық. Дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болу біздің экономикамызды жаңа көкжиектерге бастайды. Кәсіпорындарымыздың шетел нарықтарына шығуын қамтамасыз етеді. Ал тұтынушылар үшін тауарлар мен қызметтердің кең ауқымына таңдау жасауға жол ашады. Бүгінде сауда саттығымыздың 90% дүниежүзілік сауда ұйымына мүше елдерге тиесілі. Қазақстан шетелдік инвесторлар мен серіктестер үшін бұрынғыдан да тартымды бола түседі. Жаңа өндірістер менен жұмыс орындарын ашуға мүмкіндіктер ашылады. Біз бұл нәтижеге жету үшін 19 жыл табанды түрде жұмыс жүргіздік, келіссөздер жүргіздік. Оңай болған жоқ. Осы жылдары біздің үкімет және сарапшыларымыз елімізге тиімді шарттарға қол жеткізу үшін талмай еңбек етті. Біз дүниежүзілік сауда ұйымы мен Евразиялық экономикалық одақтың талаптарын ұштастыра алдық. Бұл ретте ұлттық мүдделерімізді де қорғай білдік. ДСО-ға мүше болу күллі Қазақстанның жеңісі. Отандық сарапшылардың айтуынша, ұйым құрамына қабылдану елімізге инфляцияның деңгейін төмендетуге және ұсынылатын тауарлардың санын көбейтуге мүмкіндік береді. Сарапшылар бұл жағдай еліміздің экономикасына оң серпін беретініне сенімді. Әсіресе осы пікірлер ірі компаниялар мен өнім өндірушілер бәсекелестігіне қатысты айтылған. Себебі олардың өнімдеріне деген талап күшейтіледі. Ал Қазақстан әлем нарығындағы жаңа технологияларға қол жеткізеді. Одним из международных нарықтық қатынасқа әсер ететін құралдардың бірі дүниежүзілік сауда ұйымы болып табылады. Менің ойымша, Қазақстан осы ұйымға мүше болуынан ұтары көп. Инфляция деңгейі бірнеше есеге төмендейді. Адамдар басқа да тауарлардан өзіне керектісін делдалсыз таңдап алуға мүмкіндік туады. Дүниежүзілік сауда ұйымына кіруіміз Ресей тауарларына тәуелділікті жояды. Біз тауарларды делдалдар арқылы Ресейден әкелмей, қолма-қол өзіміз ала аламыз. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Қазақстандағы бизнесті дамытуға қолдау көрсетуге қатысты келісімге қол қойды. Осы құжат күшіне енгеннен кейін кәсіпкерлер тарапынан мемлекеттік органдардың қарауына жіберілетін құжаттарды қарастыру уақыты қысқармақ. Большой блок вопрос – это государственные закупки. Государственные закупки и... Біз Қазақстанның адал өнім өндірушілерін қолдағымыз келеді. Қараңыздаршы, базарларда қаншама өрт оқиғалары болды. Бұл жағдай үлкен резонанс тудырды. Оларда өрт қауіпсіздігіне байланысты тиісті сертификаттары бар. Тіпті елорданың өзінде санитарлық талаптардың бұзылып жатқан жағдайлары кездеседі. Алайда бірде-бір мемлекеттік қызметкер жауапқа тартылған жоқ. Бізге заң тұрғысынан мемлекеттік қызметкерлердің жауапкершілігін арттыру керек. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасы Қайрат Қожамжаров осы келісімнің оң нәтиже әкелеріне сенім білдірді. Сонымен қатар, шенеуніктердің бизнес қауымдастығы алдында жауапкершіліктері жоқ екенін атап өтті. Алайда бұл жағдай өзгеретініне үмітпен қарайтынын жеткізді. Қытайлық компания Қостанайдағы өсімдік майларын шығаратын жобаға 500 миллион доллар жұмсамақ. Жонгфу Investment Group облыс аумағында майлы зығыр өсіру, оны өңдеу және тұқым өсіру кластерін құрмақшы. Осы кәсіпкерлікті Қазақ-Қытай бірлескен кәсіпорны ретінде ашылмақ. Кластер Қостанайдың индустриалдық аймағында орналасатын болады. Өңір басшысымен осыған орай алғашқы келіссөздер өткізілді. Қостанай облысының әкімі Нұрлан Садуақасов аймақ өз қаржысынан өсімдік майына деген сұранысты толық қамтамасыз еткенін жеткізді. Тіпті өнімнің 30% бүгінде экспортқа шығарылып жатқанын мәлім етті. Мендегі бар ақпарат осы, біз корпоративтік сектордағы жаңалықтарды үнемі бақылаудамыз. 24 KZ арнасымен бірге болыңыздар.